14 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әкім хабары. Біз бүгін Жаңаөзен қаласына қарасты Теңге ауылының бүгін мен ертеңгі жайында әңгіме қозғамақ ниеттеміз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Жаңаөзен қаласы Теңге ауылының іргетасы 1964 жылы қаланған. 1977 жылы 27 маусымда қалық депутаттарының Теңге поселкілік кеңесі құрылды. Маңғыстау облысы әкімдігінің 30 қараша 2007 жылы номер 448 қаулысы және Маңғыстау облыстық мәслихатының 11 желтоқсан 2007 жылы номер 3-30 шешімімен ауыл санатына жатқызылды. Теңге ауылы облыс орталығынан 156 шақырым, Жаңаөзен қаласы орталығынан 6 шақырым қашықтықта орналасқан. Ауыл орталығын республикалық маңызы бар Жетібай, Жаңаөзен, Түркменстан республикасының шекарасы республикалық маңыздағы автомобиль жолы кесіп өтеді. Ауылдың жалпы аумағы 19199 гектар. Тұрғын үй саны 2391. Халық саны 18530 адам. Еңбекке қабілетті адам саны 9152. Зейнеткерлер 1149 адам. Әлеуметтік жәрдемақы алушылар 126 адам. Шағын кәсіпкерлік нысандар 89, шаруа қожалықтар 4-теу. Әлеуметтік нысандар 3 орта мектеп, 2 жекеменшік балабақша, 2 мемлекеттік балабақша, Назерке және Балдырған коммуналдық қазыналық кәсіпорны. Алғашқы медико-санитарлық көмек көрсету орталығы, дәрігерлік амбулатория, Теңге ауылдық емханасы, жекеменшік медицина орталығы, учаскелік полиция бөлімшесі, Атамұра мәдени үйі, мал дәрігерлік пункті, өрт сөндіру бөлімі. Қымбат көрермен, сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Теңге ауылының әкімі Шаудырбаев Талғат Қалибайұлы. Студиямызға қош келдіңіз, Талғат Қалибайұлы. Саламатсыз ба, Түркен қызы, саламатсыз ба. Өткен жылы ауылдың даму барысы, жоспары, жасалған жұмыс жөнінде өзіңізбен сұхбат өткізген болатынбыз. Енді 2 жылға жуық келгеніңізге әкім болып осы ауылға. Енді жауапты қызметтің жалпы қиыншылығы көп пе, әлде халыққа жасалған жұмысыңыздан ризашылық көп деп ойлайсыз ба? Иә, әрине 2 жыл уақыт ішінде көптеген игі істер, жұмыстар атқарылды. Енді атқаратын жұмысты әлде алда жоспарымыз көп. Кейбір кезде бітпей жатқан жұмыстар да болады. Ол кездерде біз халықпен тығыз байланыста, кері байланыс орнатып, халықпен кеңінен жұмыс жасап, түсіндіру жұмыстарын жүру арқасында халықтың ризашылығын алу міндетіміз, сондықтан халықпен тығыз байланыс жұмыстауға дайынбыз. 2 жылдың ішінде көптеген жұмыстар атқарылған. Халық куә. Мәселелер де бар, алдағы атқаратын жұмыстар тұр. Енді биыл ауылдың 60 жылдығы өте жоғары, жақсы деңгейде өтті деп жатыр тұрғындарыңыз. Жалпы 60 жылдығы аясында қандай шаралар ұйымдастырып өткіздіңіздер? Иә, бүгін биыл Теңге ауылының елшісіне 60 жыл толып отыр. Осыған орай жылдың басында ауылдың белсенді азаматтары және кәсіпкерлері депутаттарынан құралған ұйымдастыру алқасы тобы құрылды. Қандай атқаратын жұмыстар туралы іс-шара жоспары бекітілді. Соның ішінде бір жылға жуыққа созылған іс-шарамыз оң нәтиже берді. Оны жалпы жылдың басында айтып кететін жайт, жоспарға сәйкес қарекет қоры есебінен мүжәс отбасыларға 2 үй беру енгізілген болатын. Осы жылдың басында наурыз және сәуір айларында 2 тұрғынымызға қаладан 3 бөлмелі пәтермен қамтамасыз етілдік. Одан кейінгі жоспарға сәйкес ауылішілік мектеп оқушылары аралығында білім додаларын ұйымдастыру және де ақындар мүшайрасы, облыстық ақындар мүшайрасын ұйымдастыру және де ұлы тарихы терең енгізілген Мұрат Өскінбаев және Әлихан Бөкейхан атамыздың арнайы ескерткіштер және аллеялар құрылысы аяқталды. Олмен қоса ауылымызға республикалық ақындар шақырып, Өнер Фест атты ақындар сайысы өтті.
орталық үлкен құрылысы жоғары деңгейде орталық алаң салынды. Яғни осы шаралардың барлығы сол алаңда өтті. Онымен қоса 42 айының аяғында республикалық әншілерді шақырып, гала-концертпен халықтың көңілінен шықты. Осылардың барлығы бір жылдың ішінде өтті. Онымен қоса ауылымызға күн оңтүстік бөлігінен Ана Атамыздың аллеясы, осы ауылымыздың 55 жылдығына салынған Ана Атамыздың аллеясы орналасқан болатын. Соны жалғастырып 100 метрге жуық тәуелсіздік алаң атты аллеясын бой көтердік. Онымен қоса 21 метрге жуық биік тұғыры бар, 3-6 метр туымызды бекіттік. Оның барлығы осы ауылдың белсенді азаматтары, кәсіпкерлері, депутаттары демеушілігімен, қолдауымен бюджеттен шығын шығармай, осында демеушіліктің осында үлкен іс-шараны атқарып шықтық. Қаншама қаражатты қажет ететін дүние ғой шындығына қалғанда? Енді бұл жерде айтып кететін жайт, біздің теңге ауылымызға екі мердігер мекеме, шефский мекеме болып, жылдың басында шептік көмек көрсететін мекеме болып бекітілді. Мұнай Фельдсервис және Теңге Ойл Газ жауапкершіліктеу серіктестіктері жылдың басында меморандум отырып, екі мекемеден 60 миллионға жуық қаржы бөлінді. Ол 60 миллионға жуық қаржы ұйымдастыру алқасы арқылы іске асты. Олмен қоса жергілікті бюджеттен 20 миллион теңге мәдени іс-шарамызға қорғап, депутаттардың алдына қорғап, соны осындай көптеген іс-шаралар, мәдени іс-шаралардың барлығы бюджеттен кетсе, ауылға салынған нысандардың барлығы демеушілікпен аяқталуы. Олмен қоса ауылдың депутаттары бар, басқа ауыл азамат кәсіпкерлері де қолдау білдіріп, бірлікте жаңағы ауылына қарап азаматын таны деп, ауылдың азаматтарымен бірге атқарып шықтық. Өте жайлы көңіл күйселатты деп ойлаймын тұрғындар. Осы 60 жылдықтың аясында бүгінде бір үлкен өнер мерекесі өткелі жатыр екен осы теңге ауылында. Енді халық құлағдар білет қандайма шаралардың өтіп жатырған. Десек те енді мәселелер бар. Кәсіпкерлігіңіздің жақсы қарқынды екенін білеміз. Дей тұрғанмен мына етіңіз консервіленіп, шұжыңыз сатылымда тұр ма? Көбейіп жатыр ма? Дамып жатырсыздар ма? Былтырғы жылмен салыстырғанда 8 кәсіпкерлік нысанға ұлғайдық, арттық. Яғни ауылымызда 2022 жылы ашылған Көркем Әлем ет комбинаты орналасқан. Қазіргі таңда 150-ге жуық тұрғынды жұмыспен қамтып отыр тұрақты түрде. Ет өнімдерімен шұжық, консервілеу деген сияқты өнімдерін былай айтқанда теңге ауылының брендіне айналды десек те артық айтпаспын. Және де 81 кәсіпкерлік нысаннан 89 кәсіпкерлік нысан, яғни азық түлік, автокөліктерге қызмет атқару деген сияқты кәсіпкерлік нысандар көбейді. Қазіргі таңда көптеген бағдарламалар арқылы кәсіпкерлік нысандар даму үстінде. Әрине, енді мемлекеттік бағдарламалардың кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы қаржыландыру мәселесінде қазір ешқандай мәселе жоқ. Мәселе жоқ. Ешқандай кедергі жоқ. Қай кәсіпкер қандай бағытта да өзінің кәсіпкерлігін дамытамын десе де. Енді 217 үй шаруашылығы мен 4 шаруа қожалығыңыз бар екен. Мал басыңыз көбейіп жатыр ма? Мал басына келетін болсақ, Жаңаөзен қаласына қарасты Ақбұлақ, Мамыр, Арай, Мұнайлы шағын аудандарының қазір көбейіп келе жатыр ма мал шаруашылығы? Мал шаруашылығымыз былтырғы жылмен салыстырғанда 6-4 мал басы 6-4 пайызға артып отыр. Яғни Жаңаөзен қаласына орналасқан шағын аудандардың барлық біздің орталықтандырылған базамызға енгізілген. Яғни теңге ауылында барлығы теңге ауылында болады. Жайылымы теңге ауылында. Жайылымы теңге ауылы және Қарағай аудандарының жерлерінде жайылады. Аумағында, территориясында. Өсім жақсы, ары қарай дамытуды жоспарлап отырсыздар. Енді ауыл аманаты жобасы бойынша жаңа ұсыныстарыңыз болды ма? Ауыл аманаты бойынша былтырғы 2023 жылы 5 кәсіпкеріміз 40 миллионға жуық қаржы алды. Осы ауыл аманаты бойынша өз кәсіпкерін қазіргі таңда бастап кетті. Биылғы жылдың өзінде 4 жеке кәсіпкер өз ұсыныстарын білдірді және бір корпоратив құрылды ауылдан. Ауыл аманаты бойынша қазіргі таңда барлығы құжаттандырылып, яғни бизнестік жаңағы жобаларын барлығын жинақтап, қазіргі таңда құжаттарды тапсыру үстінде. Яғни биылдың өзінде жақсы әсер беруде ауыл аманаты бойынша.
Енді өткен жылы 98% жарықтанды деген едің сау. 100%-ға жеткіздіңіздер ме? Ал жарық па теңге? Теңге ауылы қазіргі таңда 100%-ға жарықтандырылды. Яғни 98% деп отқанымыз, кейбір аралық жолдар жарықсыз қалып қойған еді. Биылдық жылы жоспарға енгізіп, яғни айтатын болсақ, күншығыс бағыт, ауылдың күншығыс бағытынан Нұрайса азық түлік дүкенінен Нұркен Абдіров көшесіне дейін ешқандай жарық болмаған. Биылғы жылы бюджетке енгізіліп, шеттегі көше ғой, ауылымыздың ең шеттегі көше, теміржол өтпелден кейінгі. Ол жерге 17 бағана арнайы қойылып, қазіргі таңда жарықтандыру үстіндеміз. Жыл аяғына дейін толығымен 100% жарықтандырамыз ауылымызды. Түсінікті. Енді 44-тен 48-ге дейінгі көшелердің электр энергиясы, жалпы су мен газын биыл толық аяқтау жоспарланған болатын, аяқталды ма? Бас жоспарға сәйкес ол жерден тұрғын үй алаңы болып бекітілген. Қазіргі таңда тұрғын үй кезегінде тұрған 2000-нан үстінде тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтарымыз, тұрғындарымыз бар. Бұл жерге қазіргі таңда тоқ жүйесі 100% тартылған, су мен газ жүйесі 50% тартылған. Яғни біз құрылыс бөлімі арқылы жобалық сметалық құжаттама ұсыныс бердік. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамамыз қолымызда, яғни заключениесін алдық. Келесі жылдың бюджетіне ұсыныс енгізіп жатырмыз. Келесі жылдың аяғына дейін инфрақұрылым 100% болады деп сенімдеміз. Яғни жоспарлап отырмыз. 100% жасалған жағдайда қанша жер учаскесін беруге дайынсыздар? Енді ол жерге 500-ге жуық жер учаскесі бар. Оның бас жоспарға сәйкес қазіргі таңда алдын қатарларының барлығын біз енді әлеуметтік нысандармен қойғымыз келеді. Яғни басқа да мектеп, басқа да ойын алаңшалары деген сияқты. Қалған бөліктерін барлығын кезек-кезегімен тұрғын үйге беретін боламыз. Енді кезекте тұрған тұрғындарыңыз өте көп екен, ия? 2000-ның үстінде. 2000-ның үстінде. Енді өткен жылы бір тұрғыныңыз достық даңғылымен Әлихан Бөкейхан қиылысында бағдаршам орнату керек деген өтінішін айтқан болатын. Осы орнату жоспарда бар ма? Қазіргі таңда биылдың өзінде жобаға енгізіліп, жергілікті бюджеттен қаржы қаралып, қазіргі таңда достық даңғылы Әлихан Бөкейхан қиылысына жаңадан бағдаршам және жаяу өткел. Солға қарай өтетін жері еді ғой, негізгі мәселе туындайтын. Теңіз бағытына баратырып, солға қарай ауыл ішіне кіру жол. Бұл қиылысқа қазіргі таңда бағдаршам орнатылды. Сол жерде жол көлік оқиғасы болады деп айтқан еді тұрғындарыңыз. Қазір мәселе туындамайды ендігі жерде. Мәселе туындамайды. Толығымен бағдаршам орнатылды қазіргі таңда. Дұрыс, өте жақсы атқарылған шаруа дейсіз ғой. Енді 2023 жылы 11-де 7 шақырым жолға келісімшарт жасалып, өтпелі болып биылға өткен еді. Жалпы биылғы жылда аяқталуға жақын, жалпы нәтиже қандай болып жатыр? Жалпы ауыл ішіндегі жолдардың қазіргі жағдайы қандай? Жалпы ауылымызда 54-те 85 шақырым автокөлік жолын құрайды. Оның ішінде тек қана 20% ғана автокөлік жолымен қамтылған. Асфальтталған 20%. Биылдың 2024 жылға 11-де 7 шақырым, яғни өтпелі жобалық сметалық құжаттама болғандықтан келісімшартта биыл 17 көшеге, яғни 11-де 7 шақырымға құрайтын 17 көшеге автокөлік жолы құрылысы аяқталуы тиіс болатын. Қазіргі таңда барлық көшелердің негізі дайындалды. Яғни ПГС-і шебіне толық төселіп болды. Енді қазір автокөлік жолын төсеу жұмыстан келеміз. Олмен қоса 11 көшеден тұратын орташа жөндеу жұмыстары бойынша жобалық сметалық құжаттамамыз бар еді. Биылдың өзінде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қорғалды жергілікті бюджеттен. Қазіргі таңда 11 көшеге жаңадан автокөлік жолын құрылысын бастап кеттік. Ол жоба бойынша 4-те 8 шақырым қазір аяқталып тұр. Яғни осы екі жобаны толығымен аяқтасақ, 2024 жыл теңге ауыл бойынша 52%-ға дейін автокөлікпен қамтимыз деген жоспарымыз, жоспарлап отырмыз. Түсінікті. Алғаш көрерменіміз бар, сауалын тыңдалық. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз? Айта берсеңіз. Алло. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз? Теңге ауылының әкімі. Мен 1907 жылы жер учаскесіне арыз бергенмін, көп баланы анамын. Аты жөніңіз? Көшекбаева Жұмагүл. Түнгіде теңгеде тұрамын. Жер қашан беріледі екен дейсіз ғой? Соны сұраймын дегенім ғой. Берілмей, мен соны сұрайын деген.
Бұл 2007 жылы берілген жол. Шағым, е? Ага, рахмет, рахмет сауыңызға. Жергезегі бойынша. Жергезегі бойынша жаңа басында... Бағана өзіңіз айтып өткен 500-дей жергезегі. Е, соның, яғни біз толығым инфрақұрылым жобасын аяқта құрылысын аяқтасақ, біз тұрғын үй кезегін тұрған рет-ретімен жерді беріп бастаймыз. Енді бірінші кезектеріне жаңағы бірінші-екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандар, көп балалы аналар... Оған арнайы комиссия тобын құрып, сол комиссия топ арқылы беру мүмкіншіліктер бар. Жалпы жан-жақты қарау, заң аясын қараймыз. Нақты қай мезгілге екенін айталамыз ба жер учаскелерінің дайын болу уақыты? Енді келесі жылға жобаға, жоспарға енгіздік, енді бюджеттің бөлінісіне қарай, қарастырылуына қарай толық аяқтасақ, ешқандай кедергі жоқ, беріп бастауға мүмкіндік бар. Енді осы ауылішілік жолға байланысты бір тұрғыныңыздың сауалы бар екен. Соны қазір тыңдап алалық. Бізге осы ауылда теңгеде тұрғаныма 20 жыл болды. Бізге ауылға өткел керек, мосты, мәшін өтетін. Мына теңге жаққа кететін жерде не бар? Бірежайшелер, нелер, пробка көп болады. Баяғыда 2013-те ме, 14-те ме? Авария болды ғой. Сол жағдайда айтатымыз, әкімге осыны қолдаса, халық қолып, бізге соны салып берсе деп айтамыз. Өтініш сол, өтініш. Не айтасыз? Енді бұл мәселемен білемін, бұл теңге ауылының өзекті мәселесінің бірі, яғни темір жол өтпелінен біздің пойыздарымыз өткен жағдайда бұл жерде жақсы кептеліс болатынын мен көріп жүрмін. Осыны негізінде біз толығымен жолаушылық көлік және автожолдар бөлімімен бірлікте жобаға, жобалық сметалық құжаттама жасауға, яғни көпір салуға мәселесін қарап, қазіргі таңда іздестіру жұмыстары арқасында толығымен материалдарын барлығын есептеп, яғни пир дейміз ғой, соның барлығын есептеп, қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамаға бюджеттен қаржы қарап ұсыныс бердік. Егер де сол жобалық сметалық құжаттамасы 2025 жыл мақұлданса, біз өтінім беріп 25-26 жылдары құрылысын жоспарға енгіземіз. Яғни бұл өзекті мәселелерінің бірі бақылауда. Бұл міндетті түрде құрылысын бастаймыз деген жоспарымыз бар. Облыс қаланың басшысы, облыстың басшысы бұл мәселені негізгі бақылауда ұстап отырған болар. Қандай жағдайлардың болғанын өткен жылдарда бәріміз де білеміз. Қаншалықты қауіпті жер екен, енді халық переезд деп айтады ғой, жол өткелі, темір жол өткелі. Бақылауда ұстайсыз ғой. Қала басшысының қолдауымен бұл жоба іске асып жатыр. Қала басшысы біріншіден қала басшысының бақылауында тұрған мәселе бұл. Сөйтіп, енді 18 шақырым жаяу жүргіншілер жолы бар еді. Жалпы жаңадан пайдалануға берілген нысандарда салынғаны бар ма? Жаңаланды ма болмаса? Енді теңге ауылы бойынша әлеуметтік нысандардың барлығына жаяу жүргінші жолымен қамтылған. Яғни орталық көшелеріміз толық жаяу жүргінші жолымен қамтылған. Биылдың өзінде 2000 метрге жуық орталық көшелеріміздің жаяу жүргінші жолдарын жаңартып келеміз. Келесі жылға да бюджеттік толығымен өтінім берілді. Яғни 25-27 жылдарға жобасы аясында осы теңге ауылының орталық және ішінара көшелерінің барлығына тротуар жаяу жүргінші жолын салуға бюджеттік өтінімдер берілді. Жоспарымыз бар, келесі жылда бұл жұмыстар жалғасын табады. Қазіргі таңда басым орталық көшелерге ғана көңіл бөлінуде, себебі орталық көшелеріміздің өзінде ғана жаяу жүргінші жолдар тозығы жеткен, сондықтан кезең-кезеңмен ауылды барлығын 100%-ға жаяу жүргінші жолдармен қамту жоспарланып. Жаяу жүргіншілер жолы туралы мәселе енді көптен бері айтылып келе жатыр тұрғындарыңыздың тарапынан. Қазір енді орталық көшелер деп жатырсыз, мына мешіттен бері қарай өтетін үлкен алаңқай жол бар екен, е, мешітке қарай баратын. Сол жолды да тұрғындарыңыз айтып жатыр. Қалай ойлайсыз? Ол жерді биыл біз мемлекет сатып алу конкурсына жарияладық, жеңімпаз мердігерді анықтадық, қазір келісімшартпен жұмыс жасап жатырмыз. Осы жыл аяғына дейін
сол аталған жанағы Алихан Пөкейхан олын көшесінен бастап 11-ші орта мектепке дейінгі жаяу жүргінші жолдарын жаңартамыз. Бұл жыл аяғына дейін құрылыстар толық аяқталатын болады. Енді екілік пен үштік бағытында, яғни екі бағытта қоғамдық көлігіңіз бар еді, тиіс болатын жүруге, бірақ мәселе болатын, қазіргі жағдайы қалай, жалпы көліктерді жаңалау дегенде проблема бар еді. Қалай шешіп жатыр? Қазіргі таңда Теңге ауылы бойынша екі бағытта жолаушылар көлігімен тасымалдануда, яғни үштік қоғамдық көлік және екілік жолаушылар тасымалымен. Осы биылдың жылдың ішінде біз екі бағыт бойынша да жаңағы автобустардың жаңа автобустарға, яғни икар заманауи икарстарға ауыстырылды. Толығымен, яғни екілік қоғамдық көлік былтырдан бері кәсіпкерлер қызығушылық танытпай ешқандай өтпеді деп танып, конкурс қайта-қайта өткізіп, осылы негізінде ол облыстық мәслихат шешімімен әлеуметтік маңызы бар деп танылып, бұрын газель автокөліктері қатынады. Бұрын газель автокөліктері қазір заманауи толығымен. Оның өзінде де үлкен мәселе туындаған еді, қала мен екі аралықты аралыққа өтетін. Қазір ешқандай мәселе жоқ, жаздың күндері салқындатқышы бар, яғни заманауи икарстармен қамтылды. Екі бағыт бойынша да ешқандай мәселе жоқ. Енді тек ауылдың аялдамалы мәселесіне келетін болсақ, аялдамаларыңызды да әлде де толық тұру керек еді. Қазір таңда біз 18 аялдамамыз қазір таңда бар. Тұрғындардың сұранысы бойынша бір жаңадан аялдама орнаттық. Келесі жылда заманауи аялдамалар орнату жоспарлап отырмыз. Яғни қыстың күні жылы пеші бар аялдамалы қазір Ақтау қаласында өзіңіз көріп жүргенде, сонда заманауи аялдамалы, яғни шағын азық түлік дүкенімен аялдама құрылыстарына біз қазір таңда аукцион ұйымдастыру жоспарлап отырмыз, яғни орталық көшелердің барлықтарын, ал басқа көшелердің барлықтарына керек жерлерін зерделеп қазір таңда жоспар енгізіп қойдық. Енді бюджеттік өтінім берілді, келесі жылы керек жерлердің барлығын аялдамамен қамтитын боламыз. Бұл ұсынысыңызды қолдап жатырған, міне, иә, осындай заманауи аялдама жасауға, жанында сауда нүктесін жасауға мен кірсемін дейтіндей кәсіпкерлеріңіз бар ма қолдап отырған? Кәсіпкерлер болмаса, бұл енді үкіметтің қаражатымен жасауға тиісті. Негізінде Ақтау қаласында көптеген кәсіпкерлер бар, белгілі, осы мәселені шешіп отырған. Дұрыс айтасыз, біз оны конкурс ұйымдастырылып, жеңімпазды, яғни аукцион арқылы анықтайтын боламыз. Қызығушылық танытып отқан кәсіпкерлеріміз көп, яғни біз сол кәсіпкерлерге қолдау білдіреміз. Орталық, яғни ауылымыздың орталық көшелерінің аялдамаларын ғана сондай алып жаңғыртымыз келеді, ал басқа аялдамалардың барлығын кезең-кезеңмен реттеп келтіретін боламыз. Қазір таңда енді өте маңыз деп танылып тұрған үш аялдама орын нүктесін анықтап отырмыз. Келесі жылы жаңадан аялдама ол жерлерге қойылатын болады. Яғни жалпы қанша аялдама қажет деп ойлайсыз? Енді қазіргі таңда біздің есебіміз бойынша 21 аялдама қажеттілігі туында. Келесі жылы үш аялдама қойылатын болсақ, барлығымыз 21 аялдамаларымызды орнатып, сол қажеттілігі сол әзіршегі туында отыр. Енді жаңа учаскелеріңізді берген жағдайда? Берген жағдайда басқа да болса, онда жолаушылық туындаған жағдайда тұрғындардың өтінішін сәйкес біз зерделеп жалғастырып қоятын боламыз. Яғни жолаушылық көлігімен келісе отырып. Қазіргі аялдамаларыңыз, енді оған заманауи аялдама салғанға дейінгі, қазіргі жағдайда пайдалануға беріліп тұрған аялдамаларыңыз, тұрғындар тарапынан шағым арыз жоқ па? Барлығы да ойдағыдай деп ойлайсыз ба? Барлығы да ойдағыдай, яғни біз күтіп ұстау жұмыстары өзіміздің құзыретімізде, сондықтан біз есепті кездесу бар, басқа да кездесуде тұрғындардың тарапынан түскен осы аялдамалар туралы сұрақтардың барлығын қанағаттандыру үстіндеміз. Әзірше аялдамамыз бір қалыпты. Енді тағы бір мәселе бар. Жалпы күрделі жөнде өтпек түгіл бір жолы жабылып қалған медициналық орталығыңыз бар. Ашылды ма? Теңге ауылы бойынша екі амбулаториялық ғимаратымыз бар. Қазіргі таңда бір ғимаратымыз жарамсыз болғандықтан екі ғимараттың қызметкерлері қазір бір ғимаратта өз қызметтерін атқаруда. Биылғы жылы денсаулық сақтау басқармасы тарапынан жергілікті бюджеттен қаржы қойылды. Мемлекет сатып алу конкурсы ұйымдастырылып, жеңімпаз анықтап, қазіргі таңда құрылыстың 90% аяқталды. Яғни сыртқы жұмыстары қалды. Жыл аяғына дейін халыққа пайдалануға берілетін болады. Яғни
100% күрделі жөндеуден өтіп шығатын болады. Жалпы бар медициналық орталықтарыңыздың жағдайы, жабдықталуы, маман мәселесі нақты 100% халықтың көңілінен шығатындай жабдықталған ба? Жеткілікті ме? Бұл жерде енді бізде 6 дәрігер 60 медбике қызмет атқарады. Соның ішінде жедел жәрдем бір бөлімшесі бар. Халқымыз 18530 адам, иә? 18530 тұрғымыз қамтиды. Енді кез келген сала бойынша кемшіліктер бар, әрине мен 100% жақсы деп айта алмаймын. Біз кемшіліктерді дереу тұрғындармен тығыз байланыстырамыз. Егер кемшіліктер болған жағдайда біз дереу қалпына келтіруге жұмыстанып келеміз. Енді биылғы жылы ешқандай дәрігерлер немесе ғимаратқа немесе басқа қызмет бойынша ешқандай арыз шағым келіп түскен жоқ. Сондықтан дәрі тапшылығы да жеткілікті. Біз 6 дәріханамыз орналасқан. Сондықтан медицина жағынан әзірге ешқандай шағым жоқ. Қалада енді өте жақын орналасқан ғой. Шындығына қалғанда. Қалаға 6 шақырым орналасқан. Тығыз байланыстамыз қаламен. Тығыз байланыста. Яғни қалаға баруға да мүмкіншілік бар. Иә, қажеттілік туындаған жағдайда қалаға баруға да мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар. Ешқандай кедергі. Айтқандай, көліктеріңіз жүріп тұр. Жүріп тұр. Жаңа автокөліктеріңіз, қоғамдық көліктеріңіз. Енді ауылдың тазалығы деген үлкен мәселе бар. Бұл тек Теңге ауылында емес, жалпы барлық ауылдарда кездесетін мәселе. Жалпы тазалықтың тарифін көтереміз деген мәселе туындаған еді. Тұрғындарыңыз не деп жатыр бұл жөнінде? Жалпы енді ауылдың тазалығына жалғыз әкім емес, тұрғынның да жауапкершілігі болу керек деп ойлаймыз. Бірлескен қандай жоба жүргізіп жатырсыздар? Ауыл таза ма деген сауал. Ауылымыз бойынша 338 дана қоқыс контейнері орналасқан 95 жер орынға. Яғни біз 2024 жылдың басында қала әкімі тапсырмасына сәйкес 3 жылдық тазалық санитария жұмыстары бойынша конкурс ұйымдастырдық 3 жылдық мерзімге. Яғни Асу Ойл Трейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігер мекемесі жеңімпаз атанды. Қазіргі таңда ауылдың санитария тазалығы бойынша өз қызметін атқарып келеді. Ал тұрғындардың тұрмыстық қатты қалдықтарына келетін болсақ, былтырғы жылы 197 теңгеден биыл 433 теңгеге тарифі көтерілді. Яғни өзіңіз нарықтың бағасын сәйкес есептеліп, қазіргі таңда жергілікті мәслихат депутаттарымен депутаттардың шешімімен бекітілді. Қазіргі таңда сол Асыл Ойл Трейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екі қызметті бір мекеме атқарып келеді. Яғни тұрғындардың тұрмыстық қатты қалдықтарын да санитария бойынша ауылда қызметті атқарып келеді. Енді тазалық мәселесі бойынша жағдай бір қалыпқа келдік қазіргі таңда. Осы үш жылдық контейнерлеріңіздің әлі де жетпестігі бар ғой, иә? Контейнерлерімізді жаңалау жоспарларға енгізген болатынбыз. Биылдың өзінде орталық көшелерін 30-ға жуық контейнерімізді жаңаладық. Олмен қоса 120 контейнерді қоршау жұмыстарын жүргіздік. Сыртын сылап, кәдімгі сырмен қоршау жұмыстары толық аяқталды қазіргі таңда. Енді кезең-кезеңмен 3 жыл келісім шартында жыл сайын 100 контейнерді жаңалау оларға міндеттелінген болатын. Биылғы жылдың өзінде 30-ын ауыстырып, жылдың аяғына дейін кезең-кезеңмен ауыстырамыз. 3 жылдың ішінде барлық қоқыс контейнерімізді жаңалау жоспарлап отыр. Осы мердігердің міндеттемесі арқылы. Қазіргі таңда жағдай бір қалыпты. Тұрғындарыңызбен барлығы келісім шартқа отыруға мүмкіндік беріп, тұрғындарыңыз келісім шартқа қол қойып жатыр ма? Келісімін беріп отыр ма, бір ауыз сөзбен айтқанда? Келісім шарт жария шарт негізінде жарияланған болатын. Жария шарт негізінде күшіне енгеннен кейін барлық тұрғындар өз қызметі бойынша отбасының санына сәйкес төлемақы төлеу тиіс болатын. Енді қазіргі таңда Асыл Ойл Трейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мәліметіне сәйкес 20 миллионға жуық тұрғындардан алатын ақшалары бар. Онымен біз әкімдікпен бірлесе отырып сол төлемдерді төлету жұмыстарын жалғастырып келеміз. Яғни ол төлемді төлембесе халықтың қарызы бар. Халықтың қарызы бар. Мекеменің алдында. Егер де ол тұрғындардың барлығы бірдей төлем жасамаса, ол тұрақты жұмыс жасауға кедергісін келтіруде. Сондықтан біз әкімдікпен бірлесе техникасы бар, жұмысшысы бар, әрине. Барлығы, енді бұл жерде 60 қамтамасыз етуге тиісті ғой жалақымен. Жалақымен барлығымен. Енді қазіргі таңда біз әкімдікпен бірлікте қызмет атқарып келеді екі мекеме арқылы. Қазіргі таңда сол берер жақтарын төлету жұмыстанудамыз. Жалпы тұрақты төлем
енді бір жасалу тиіс. Жасалу тиіс дейді тұрғанмен ішінара бар тұрғында тарапынан төлемеу үстінде. Жауапкершілігі жоқ, болмаса жауапкершілігі төмен. Негізі пайдаланған дүниенің Бөтемақсы түлінуге тиіс. Сырттағы полигоныңыз қалай жағдай? Қоршалған ба? Сырттағы полигонның биылдың өзінде 5000 квадрат метрге жуық біз тазалау жұмыстарын жүргіздік жылдың басынан бері. Енді аумағы 8 гектарды құрайды. Өте енді ескі жылдар карьер болып бекітілген, ол жерге тас карьер болған. Сондықтан ол жерде енді 8 гектар аумағы үлкен болғандықтан кезең-кезеңмен біз тазалау жұмыстарын жүргізіп келеміз. Қазіргі таңда қоршау толығымен қоршалды. Яғни қоқыс төгу мәселесін ол жерге біз бақылауға алып, ешқандай техниканы өткізбеу үстіндеміз. Дей тұрғанмен, ондай фактілер жаңағы мусор төгу, басқа да ауыл сырттарына төгу фактілері анықталуда. Оны біз дереу ауыл чаттары бар, басқа да тұрғындарымыз бар. Дереу бізге хабарласып, немесе сау арқылы, камера арқылы біз анықтасақ, дереу учаскелік полициямен биылдың өзінде 3 осында дерек анықталды. 505-ші бабына сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы айыппұл төленді. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде басқа да желілер арқылы біз тұрғындарды ауылдың сырттарына мусор төкпеу туралы посттар немесе бір хабарламалар тарату үстіндеміз. Жағдай бақылауда ол бойынша. Тазалық жақсы деп айта аласыз бір ауызбен? Жақсы деп айта аламын. Енді бір кезекте тұрғыныңыздың өтінішін тыңдап алалық, содан соң көгалдандыру, жалпы ағаштың күтімі мәселесі, саябақтардың жағдайы деген сауалға жауап беретін боламыз. Тыңдалық. Мына жасыл желектеріміздің есіктері жоқ, жайқалып тұрса бұл өзімізге тұрғындарға да жақсы, әдемі болып тұрғаны. Мына мал жеп кетеді, сондықтан осыған бір шара қолданса екен деймін. Сонымен қатар біздің ауылымызда қаңғыбас иттеріміз көп, балалар бар, балдыз қыз, көшеде көп адам жүрмейді қыстың күні. Сондықтан итке де шара қолдануын сұраймын. Жалпы әкіміз рахмет, биыл 60 жылдығымыз болды, өте керемет. Теңгеміз гүлденіп жатыр, алғысым шексіз. Халықтың жағдайын жасаса, содан басқа бізге іштен керек емес. Теңгеміз жақсы, гүлденіп жатыр деп жатыр. Енді халықтың көзі сыншы ғой, шындығына қалғанда. Жасалған дүние айтылу керек, көрсетіп тұрылған дүниені айтуда міндет. Әкімнің не жасалып, не қойғаны халықтың бақылауында деп ойлаймыз. Ендігі бұл тұрғыныңыздың айтып жатқаны көгалдандыру мәселесі, ағаштың күтімі және иттің мәселесіне айтасыз. Енді көгалдандыру мәселесіне келетін болсақ, 1740-қа жуық жасыл желегіміз бар ауылымызда. Биылғы жылдың өзінде Теңге ауылын 60 жылдық аясында Теңге ауылы газ жауапкершіліктен серіктестігінің демеушілігімен 600-ге жуық шырша ауылдың орталық көшелеріне отырғызылды. Яғни 3 жылдық шыршалар Шымкент қаласына келіп, арнайы 60 жылдыққа сый есебінде көгалдандыру жұмыстарына атсалысты. Олмен жуық ауылымызға 3400 метрді құрайтын тамшылату суару жүйесі қамтылған. 71-ге жуық тоник орнатылған орталық көшелерімізге. Жасап жатыр ма жұмысын? Қазіргі таңда пайдаланып тұрып, биылғы жылдың өзінде осындай саябақтарда басқа да жерлердің барлығына жасыл желектер таза Қазақстан акциясы аясында да 100-ге жуық саябаққа ағаш отырғызылды. Осылардың барлығын тұрақты түрде суарып ұстап тұру мақсатында руханият мекемесімен келісімшарт жасақталды. Келесі жылда бұл көгалдандыру мәселесін 3 жылға конкурс ұйымдастыру жоспарға енгізіп қойып отырмыз. Яғни біз бір мекемемен 3 жыл жұмыс істейміз. Ол тиімді болып келеді. Сондықтан біз осында шешу жолдарын қарастырып, 3 жылға бюджеттік өтінім беріп, келесі жылға сондай жобаны енгізіп жатырмыз. Ал жаңа қоршау ішіне мал кіріп кетеді деген мәселе бойынша жаңа тұрғынымыздың енді ауылымыздың кейбір шет үйлерінде малды сақтайды. Осы жасыл желектерді мал жеп кетпеу үшін біз арнайы қоршау салып отырдық. Жаңа видеода көргеніңіздей. Оған жаңағы есіктер, айналма есіктерін салу қазіргі таңда мердігер мекеме жасап жатыр. Осы бір 10-15 күн ішінде орнатамыз ол жерге. Осы малдарды, осы жасыл желекті егерде жеп кететін жағдай фактілері орын алса, біз дереу түрде ауылымызда орналасқан Мұрарап ат спорт клубы орналасқан, сонымен меморандум отырып
қазір қорасын меморандум арқылы сол малдарды сол жаққа қамау жұмыстан жүргізіп келеміз. Енді ауыл тұрғындарына осы бағдарламаны пайдалана отырып малдарын қолмен істегенді бойымен көтеру керек. Яғни сағат кешкі 8-ге дейін 8-де міндетті түрде оны қораға қамау тиіс тұрғындарды. Жауапкершілік болу керек. Сондықтан әкімшілік айыппұлмен қазақтана шектеліп отырмыз. Яғни осы иесі жүрген малдарды қамау үстіндеміз. Құлағдар барлық тұрғыныңыз бұл мәселеде. Құлағдар ауыл чаттарына барлығына хабарлап ескертіп отырмыз. Итті бақылауға алу жоспарда бар ма? Итті ит мәселесіне келетін болсақ, биылдың өзінде 540-қа жуық ит ауланды ауыл бойынша. Бұл жұмыстар аптасына бір рет ветстанция мекемесі арқылы жүргізіледі. Ауылдардың тұрғындарының өтінішіне сәйкес былтыр жылмен салыстырғанда 20%-ға жуық өсім бар. Яғни былтыр жылмен салыстырғанда көбейіп жатыр. Бірақ біз тұрғындардың өтініштеріне сәйкес аулау жұмыстарын күнделікті бақылауда жалғастырудамыз. Яғни мектептің таңғы оқушылардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында барлық жұмыстар атқарып келеміз. Мәдениет үйінің жөндеу жұмыстары аяқталды ма? Мәдениет үйі қазіргі таңда толық ақпан айында толығымен аяқталып қолданысқа берілді. Қазір өз жұмыстарын жалғастырып, жасөспірімдерді қабылдау үстінде. Домбыра, тоқыма, басқа да үйірмелерге. Нөмірі 4-ші жасөспірімдер спорт мектебі ашылды ма? Қазіргі таңда Тинге ауылы жасөспірімдер спорт мектебі болып ашылды. Қазіргі таңда облыстық спорт басқармасының балансына берілді. Қазіргі таңда ауылымызды түрлі деңгейдегі спорт түрлеріне жастарымыз қабылдау. Яғни күншығыс бағытымызда жаңадан ғимарат қолданысқа берілді. Олмен қоса Тинге ауылы Құлжанов көшесінің бойынан аңғар типті спорт кешенінде аяқталды. Яғни сол номер 4-ші жасөспірімдер спорт мектебінің филиал есебінде қазіргі таңда қолданысқа берілді. Екі мекемеде өз қызметін атқарып жасап келді. Енді 7 балалар ойын алаңы бар еді, жаңылыспасам, қосымша 4-теуін салу жоспарда деген едіңіз, жүзеге асты ма? Биылдың өзінде бір жаңадан алаңшамыздың толығымен балаларымызға пайдалануға берілді. Қазіргі таңда үш алаңшамыздың орны белгіленіп, қазіргі таңда өз жұмыстарын бастап кетті. Жыл аяғына дейін тағы да қосымша үш аялдаманы Ахмет Жұбанов көшесі және Шәкен Айманов және де Ақбөбек көшелеріне тұрғындардың өтінішіне сәйкес сол жерлерге жаңадан ойын алаңшалы құрылыстан аяқтаймыз. Толығымен пайдалануға берілетін болады. Бір тұрғыныңыз ма, жаңадан салынған мешіт жақтарда үлкен алаңқай бар екен, қалаға ауылдың орталыққа баруға бізге алыстау, сол жерлерден де ойын алаңы салынса деген өтініші бар. Осы өтінішті ол жаңа 44-ші көше деп тұрғанымыз, жаңа басында айтып кеткенбей, жаңадан берілетін жерлердің төңірегі, сол жердің қасы. Яғни ол жерлерді де қамтитын боламыз, жаңа басында айтып кеткеніміздей, бастапқы бетін, жаңағы көшенің басын жаңағыдай мәдени нысандармен көбейтетін боламыз. Түсінікті. Енді қысқа нұсқа жауап берсеңіз, ауылдағы ұрлық тыйылды ма? Ауылда ұрлық бойынша биылдың өзінде 3 дерек анықталды, 3-ші де қылмыс ашылды. Былтыр жылмен салыстырғанда 4 қылмысқа кембіз. Азайды. Азайды, иә. Осы қылмысқа ахуалға байланысты қазір бұрын 2 учаскелік полиция, қазір 3 учаскелік полиция штатын көбейтіп, қазір таңда аптап көрді. Сол жағдайды ойлап қойғанмын, шындығында да көбейту жоспарда жоқ бекен, қалқы біршама бар. Қазір таңда 3 учаскелік полициясымен қамтылған, яғни дастыр автокөлігімен де қамтамасыз етілген. Енді мына күн батыс ауыл, яғни Атып ауыл дейді тұрғындардың айтуы бойынша, Атып ауылының 17-ші орта мектептің жанынан учаскелік полиция ғимарат құрылысын бастап кеттік. Келер жылы бір учаскелік полиция қосымша ашамыз ол жерге. Түсінікті. Біздің хабарымыздың аяқталуына бір минуттай уақытымыз бар. Шыныңызды айтыңыз деген Айдарға кезек берелік. Дайынсыз ба? Еңбек қорсыз ба? Иә. Іскермін деп ойлайсыз ба? Иә. Қаржыны үнемдеп білесіз бе? Иә. Адалсыз ба? Иә. Өзіңізді қарапайыммын деп ойлайсыз ба? Иә. Ылғи галстук тағып жүресіз бе? Жұмыстан тыс тақпаймын. Спортпен айналысасыз ба? Иә. Кинофильмдер қараған ұнай ма? Иә. Жол ережесін жиі бұзасыз ба? Жоқ.
Бүгінгі сұрақтарға шынайы жауап бердіңіз бе? Де. Рахмет, Талғат Қалибайұлы. Енді бірнеше мәселе айтылды, жоспарларыңызда айтылды. Бәрі де жүйелі жүзеге асын деген тілегіміз бар. Халқыңыз қолдап, қорғап, жауапкершілікті бірге алып жатса, әрине жоспарлы жүйелі жұмыстар атқарылады деген ойдамыз. Рахмет сізге көп. Рахмет сізге. Қадірменді көрермен, осымен әкім хабарын кезекті сан аяқтаймыз. Эфирде келесі кездескенше аман болыңыздар.